Малым былайша қараусыз қалдырғандарға енді айыппұл салынады, ереже қатаңдатылып жатыр. Жауаптылар осылайша ұрлық қарлықтың және төрт түліктің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алмақ. Елімізде мал ұрлығы жалпы қылмыстың 1,3% шамасында. Мәселен, былтыр осындай 1477, ал биыл жыл басынан бері 90-ға жуық іс тіркелген. Барымтаның дені төрт түліктің қараусыз қалуынан болыпты. Ауыл шаруашылық министрлігінің бекіткен қағидалары бойынша жануарларды бағу дерегін, ережелерін бұзатын болса, ондай жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 408-ші бабымен жауапкершілік қарастырылған. Яғни бірінші бөлігі бойынша 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынса, ал екінші бөлігінде материалдық залал келтірілген жағдайда 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Дәулет Қасенбаев Елорданың іргесіндегі қараөткел ауылында тұрады. Оның негізгі күнкөрісі мал шаруашылығы. Айтуынша, ата кәсіпті дамытуға жайылымдық жердің жетіспеушілігі де кедергі. Ал ауыл маңында баққан малдың күйі кетеді. Жемшөптің өзі қалтаға ауыр тиіп отырғанда, үй жануарын қараусыз жібердің деп айыппұл салатынына қапалы. Күнкөріп отқан малымыздың жарты жаңағы тапқан табысымыздың біразы сол жақ штрафқа кетеді. Қараусыз қалдырасыздар ма? Қараусыз қалдырмаймыз біз әрине. Енді мал айыппұл салғаны мынау жол бар ғой, жаңа жол қорғалжын жолына бара жатқан жерде трассаға жақындаса, трассаға енді басында тұра бермейсің, енді аяқты мал болғаннан кейін мал ғой ол, жүре береді. Шай ішуге кетіп қаласың, или басқа ит құс қуып кетіп қаласың. Сол кездер жаңағыдай малға трассаға жақындады деп енді оны полициялар салып кетеді. Бірінші ескерту береді, енді олар жай салғамайды, жайдан жай салмайды. Бірінші ескерту береді, оларына рахмет, сосын екінші ретінде салып кетеді. Былтыр елімізде малын қараусыз қалдыру ісі бойынша 42 мыңнан аса іс тіркелген. Сол себепті қазір жергілікті билік бақташысы жайылып жүрген жануарды уақытша ұстайтын орын дайындап, иелерін анықтауды қолға алыпты. Жеке қожалықпен келіскенбіз, договорға, меморандумға отырып, сол мысалға ауылдың ішіндегі жүрген қараусыз жүрген малдың бірақ иесі бар, үйінен шығып жаңағы жайылымға бармайды. Соларды жаңағы қалдыға апарып, өзі уақытша ұстайды. Сосын хозяин табылғаннан кейін жаңағы учаскеге апарып тапсырып, сосын хозяин табылғаннан кейін бір-екі күнде алып кетеді барып, уақытша ұстау деп айыппұл салынады оларға. Бұл шара оқыс оқиғаның алдын алуға сеп болып отыр. Егер малдың кесірінен жол көлік оқиғасы болса, иесі жауапқа тартылуы мүмкін. Малдың қатысуымен жол көлік оқиғалары орын алып, адам шығыны болатын болса, онда тергеп тексеру амалдары жүргізілгеннен кейін соттың шешімімен шешім шығарылады. Яғни бұл жерде 345-ші баппен көзделген жауапкершіліктер қарастырылуы мүмкін. Яғни бір адамның шығыны болатын болса, 3 жылдан 5 жылға дейін, егер де екі адам одан да көп болатын болса, 5 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жауапкершіліктер қарастырылған. Ал көліктегі полиция департаментінің мәліметінше, былтыр темір жолда үй жануарларын қағып кету дерегі бойынша 1354 іс тіркелген. Олардың 1023-інің ғана иесі табылған. Жыл басынан бері осындай 139 оқиға болып, малын қараусыз қалдырған 116 адам анықталған.